Армыстар көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар, студияда Зарузат Абдрасыл қызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртауда ескі су құбыры аязға шыдамай жарылып, қатты желден электр желілер үзілді. Апат салдарынан тұрғындар тағы да сусыз, жарықсыз қалды. Қыс мезгілінің басынан бері аймақта 132 өрт тіркеліп, 9 адам қаза тапты. Тілсіз жаудың туындау себебі неде? Қауіпсіздік ережелері неге ескерілмейді? Қарағандыда көшелерді жарықтандыру мәселесі қалай шешіліп жатыр? Биыл бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылмақ? Тұрғындар не дейді? Теміртауда ескі су құбыры аязға шыдамай жарылып, қатты желден электр желілер үзілді. Апат салдарынан тұрғындар тағы да сусыз, жарықсыз қалды. Бұл мәселерге мамандардың жауабы қандай? Теміртаулықтар үшін металлургтер даңғылындағы жолдың су басуы үйреншікті жағдай. Коммуналды қызметкерлер судың 20 жылдан астам бұрын салынған суару және кәрі жүйесінен келетін айтады. Бұл құбыр иесі және жаңа жобалық схемаға енбеген. Бүгінгі күнге дейін мәселе шешілген жоқ, дейді мамандар. Екі учаскеде жөндеу жұмыстары жүргізілді, бірақ әлде жұмыстар жалғасады. Алда қиындық тудырмас үшін су қай жерден келетінін іздестіріп жатырмыз. Сонымен қатар су құбырындағы апат салдарынан ескі қаладағы үйді су басып қалған. Мұнда да басты себеп құбырдың тозу болды. Жалпы соңғы 2 аптан ішінде 8 апат тіркелген. Аварийный водопровод уже вышел полностью, пришел в негодность. Авариялық су құбыры толығымен жарамсыз болып қалды. Қазір учаскенің бір бөлігінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біршама көше қысқартылған гидрографикалық режимге көшірілді. Бүгінгі таңда суды жауып тоқтатуға болмайды, себебі ол қатып қалады. Алыс учаскелерге су жетпей қалуы мүмкін. Суды күніне 2-3 рет жеткіземіз. Жаңа су құбыры төселді, бірақ жұмыс аяқталған жоқ. Қала тұрғындарының тағы бір бас ауруына айналған электр желісі мәселесі. Өткен демалыс күндері оң жағалаудың жұрты тағы жарықсыз қалды. Апат таңғы сағат 4-те 25 жылдан астам күрделі жөндеу көрмеген желіде болған. Произошел обрыв питающего провода, старый город, два пролета провода. Екі аралық сым үзілген, ол жерді қатты қар басып қалғандықтан тазалау жұмыстарына 3 сағаттан астам уақыт кетті. Содан кейін бірден қалпына келтіріліп, жөнделді. Ал жылу мәселесіне келсек, өткен апта штаттық режимде өткен. Коммуналдық қызметкерлер қала тұрғындарынан жылуға қатысты. Шағым бұрынғыдай көбейместігін тек бірен саран шақырту болғанын айтады. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Металлургтер шаһарындағы мәселелерді жалғастырсақ. Мемлекет басшысы Кармет акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің төрағасы Андрей Лаврентьевпен кездесті. Басқосуда өңірдің экологиялық мәселелерін шешуге ерекше назар аударылды. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпорын қызметкерлерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету, апаттық жағдайларды болдырмау мақсатында құрал жабдықтар мен материалдық техникалық базаны барынша жаңғырту жұмыстарын жүргізу аса маңызды екен атап өтті. Андрей Лаврентьевтің айтуынша, Кармет компаниясы өндіріс көлемін арттыру, Орталық Азия мен ТМДда металлургия саласы бойынша көшбасшы кәсіпорындарының бірі ретінде мәртебесін 2028 жылға қарай қайтару жөнінде стратегиялық мақсат қойып отыр. Сонымен қатар мемлекет басшысы өңірдегі экология мәселесіне ерекше назар аударып, жабдықтарды газға көшіру арқылы Теміртау қаласындағы экологиялық ахуалды сауықтыру үшін түбегейлі шаралар қабылдау қажеттігін алға тартты. Кездесу соңында ел президенті еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін кешенді шаралар қабылдау маңызды екенін айтып, инвестициялық жобалардың уақытылы жүзеге асырылуын жалғастыруды, соның ішінде экологияны жақсартуға бағытталған жұмыстарға баса мән беруді тапсырды. Қарағандылық полицейлер өзге облыстан қала орталығына келіп, есірткі сатпақшы болған күдіктіні қолға түсірді. Ұсталған азаматтан ұнтақ тәрізді 30 орам зат тәркіленді. Сараптама қорытындысына сәйкес, ол жалпы салмағы 22 грамм синтетикалық психотроптық зат екені белгілі болды. Қарағанды облыстық полиция департаменті есірткіге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен бірге аса ірі мөлшерде есірткі сақтау күдігімен 25 жастағы талдықорғандық азаматты құрықтады. Күдікті Алматы облысының аумағында есірткі және психотроптық заттарды сатумен айналысқан мойындады. Сондай-ақ оның қаңтар айының басында Қарағанды қаласына есірткіні жасыру арқылы таратуға келген анықталды. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.
Жылыту маусымы басталғалы өңірімізде 100-ден астам өрт тіркеліп, салдары қайғылы оқиғаға келіп соқты. Басты себеп – пеш жабдықтары мен электр жылытқыштарын пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу. Оқыс оқиға барысында жергілікті төтеншеліктердің қаншалықты жылдам әрекет ететіндігін анықтау үшін тілшіміз Ақбота Қаскенова барып қайтты. Құтқарушылардың айтуынша, жылыту маусымы қауіпті кезеңдердің бірі болып табылады. Қыс мезгілінің басынан бері аймақта 132 өрт тіркеліп, 9 адам көз жұмған. Тілсіз жаудың бірі 22 қаңтарда болды. Қарағандыда Бажов көшесінде жалпы ауданы 80 шаршы метр тұрғын үй отқа оранды. Ағаш шатыр, еден, терезе, есік блоктары, үй заттары мен жиһаздар толығымен жанып кеткен. Абырой болғанда қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Қызыл жалынның шығуына тұрмыстық электр жылыту құралдарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу себеп болды. Жыл басынан бері Қарағанды облысының аумағында 33 өрт тіркелген болатын. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 13%-ға кем, былтырғы жылы 44 өрт болатын. Жыл басынан қаза болғандар саны 3 адам, былтырғы жылмен салыстырғанда бұл әлдеқайда жақсы көрсеткіш, өйткені былтырғы жылы 8 адам қайтыс болған болатын осы уақытқа дейін. Жарақат алғандар саны 2 адам, былтырғы жылмен салыстырғанда 50%-ға кем, 4 адам болатын. Осындай оқыс оқиға барысында дер кезінде әрекет ету қайғылы оқиғаның алдын алуға септігін тигізеді. Негізі қызметкерлерге әзірлік үшін 20 секунд уақыт қана беріледі екен. Өрт сөндірушілердің жедел іс-қимылын өз көзімізбен көріп қайттық. Өмір мен өлімнің арасында арпалысатын батырлар сақадай сай. Ұрысқа олар әбден дайын болу керек. Себебі оларға қателік жіберуге болмайды. Қызыл жалын қашан басылатынын ешкім білмейді. Шытырман оқиғаға толы қауіпті мамандық иелерінің әр күні қорқынышқа толы. Ол үшін әрбір қызметкер өзіне мығым, әрі жан тәнімен сүйе білу керек. Оқыс оқиғадан ешкім сақтандырылмағандықтан мамандар азаматтарды сақтық шараларын сақтауға шақырады. Сол себепті халыққа үндеу ретінде айтап кететінін, пешті пайдаланар барысында жылыту маусымы бастар алдында негізінен пешті тексеріп, қандай да бір жарықтар болған жағдайда оларды жағып, әктеп ұстаған дұрыс. Және де электр құрылғыларында айта кеткен жөн осы жерде электр үйден шығару алдында барлық электр қондырғыларын тексеріп алып, тоқтан ажыратып, көз жеткізіп барып қана үйден шыққандарыңызды сұраймыз. Бұл мамандар үшін құтқару, көмектесу ұғымы бірінші орында. Өз өмірін қатерге тіге отырып, өзгенің өміріне арыша болатындар да солар. Олар өрт сөндіруші, құтқарушылар. Ақбота Қаскенова, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласын жарықтандыру, тозған электр желілерін ауыстыру, түнгі энергия үнемдейтін жаңа диодты шамдар орнату бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Алайда тұрғындар кешкі уақытта қала бойынша жаяу жүру өте қауіпті деп шағымдануда. Қазір қала ортасында тұрмыз. Тұрғындардан көше шамдары күнделікті өміріне қаншалықты пайдасы тиіп жатқанын және уақытылы жанатыны туралы сұрайтын боламыз. Бізде қалада жаман емес, кейбір жерлерде бар, кейбір жерлерде жоқ. Енді әр жерде әртүрлі. Целым бірақ нашар, ал Майқұдықта өте нашар освещение. Ортасында бар, ал дворларға кірсең, ауылларда вообще қараңғы түнде. Кішкентай балалар жүреді, үлкен кісілер жүреді, қараңғыда ыңғайсыз болады. Бәрі фонарикпен жүрмейді ғой, сол үшін свет қойған дұрыс. Мен өзім Майқұдықта тұратын болғандықтан, Майқұдықтың төменгі жақтарында сәл аздау. Яғни пешеходты маңайында кейде көлікте отырған кезде көрмей қалуымыз мүмкін. Сондықтан да сол пешеход маңайында көбірек жарық болса деген ойдамыз. Ну, во дворах, это, а так, по улице достаточно освещения. Остановкаға барғанда, сонда вот, онда вот еще есть освещение қойса, вообще жақсы болатын еді. Да, Лиза Чайкин көшесінде вот, сол біздің 15-ші кварталға
барганда сонда вот освещение жоқ. Сол жерде освещение қою керек. Вот. Сонда нашар. А біздің кварталда вообще жақсы свет жанады. Күні кеше облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Қарағанды қаласын дамыту жөніндегі кеңесте әлеуметтік нысандар мен қоғамдық орындарды жарықтандыру мәселесін шешуді тапсырды. Аймақ басшысы биыл шаһарда 1000 жарықтандыру тірегін орнату жоспарда бар екенін айта кетті. Сонымен қатар қала әкімі Мейрам Қожықов Бұхар Жырау даңғылындағы тротуарларды қайта жаңғырту жалғастыратын мәлімдеді. Сондай-ақ Станиславский театрының алдындағы алаңды ретке келтіру басталады. Жобада баспалдақтар мен тіреу қабырғаларын реконструкциялау, демалыс аймақтарын жайластыру, дама павильонын ауыстыру көзделген. Алдағы уақытта жаңа Майқұдық мәдениет үйі алдындағы аумақ абаттандырылады және болашақта Әлихан Бөкейханға ескерткіш орнатылады деп жоспарланған. Ахниет Узяман, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда әлі күнге қоқыс өндеу зауыты жоқ. Отандық жеңіл өнеркәсіптердің бәсекелестігі төмен деңгейде. Қазақстан көптеген өнімдерді шетелден алады. Алпауыт кәсіпорындар экологиялық талаптарды жиі бұзады. Президент соңғы жолдауында елімізде өндеу өнеркәсіптеріне басымдық беруді атап өткен. Биыл облыста 10 жоба қолға алынып отыр. Оларда жаңа технология, қауіпсіздік жағдайы ерекше ескеріледі. Осы және басқа да сұрақтарға өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте сала басшысы жауап берді. Қарағанды облысында 38 ірі, 65 орта және 1000-нан астам шағын кәсіпкерлік нысаны, 900-нан астам өңдеу өнеркәсібі бар. Облыста өнеркәсіп секторында жалпы 1200-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Өңдеу үлесі жыл қорытындысы бойынша өндірістің 75% алып жатыр. 2023 жылы негізгі капиталға 12,2% өсіммен 854,3 миллиард теңге инвестиция тартылды. Алайда Қарағандыда қоқыс өңдеу зауыты болмағандықтан қатты қалдықтар көшеде шашылып жатады. Қоқыс өңдеу енді ондай жоба мысалы келеді, ашу керек, әрине ол бізге мысалы қоқыстан басқа да көп жобалар керек. Дегенмен егер де инвестор болып жатса, біз Қарағанды облысы потенциалы дайын ондай зауытқа. Және де Қарағанды облысында жаңағы біз көптеген мекемелермен, инвесторлармен кездескен кезде жаңағындай басты бізге Қарағанды облысына өңірімізге қандай мекемелер керек, жаңағы қандай өңдіру салалары керек, мысалы бізде жоқ, мысалы біздің күшіміз жаңағы, ну, енді внутренний рынктың күші жетпей атқандарды, мысалы біз бірінші очередь соларды предлагать етеміз. Биыл аймағымызда жылдағыдай көмір дағдарысы болған жоқ. Шахталардан жеткен қажетті отын сату орындарына бірден жеткізіліп, ерте күзден бастап халыққа таратыла бастады. Қарағандыда Сарыарқа экономикалық және Саран индустриалдық аймақтарында кәсіпорындар жұмыс істеп жатыр. Нұр ауданында бидай өңдеу және Қарағандыда ет комбинатын ашу жоспарда бар. Биыл өңдеу өнеркәсіптерін 99% жеткізу, келесі жылы одан да ары көбейту көзделіп отыр. Қазір айта кететін болсақ, биыл 10 жобаны көздеп отырмыз. Жылдың соңына дейін ашылады деп. Енді жаңа технологиялар қазіргі заманның дамуына байланысты әрбір өнеркәсіп, әрбір мекеме барлығы жаңа технологиямен жұмыс істейді. Оның ішінде бірінші қауіпсіздік жағдайы. Қай жерде мысалы ол оборудование іс-шарадан шығып кетті, мысалы қай жерде перебой бар, аварийность бар, соларға мысалы қазір жаңа технологиялар қолданылып жатыр, автоматизированный технологиялар. Елімізде Қарағандыда жеңіл өнеркәсіптердің бәсекелестігі әлі де төмен деңгейде. Қазақстан көптеген өнімдерді шетелден алады. Алпауыт кәсіпорындар экологиялық талаптарды жиі бұзады. Бұл мәселелерді ескеру қажеттігі қоғамда бұған дейін де айтылған. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде қызылша дерті сейілер емес. Жыл басынан бері індеттің 408 жағдайы тіркелген. Оның ішінде 66% 14 жасқа дейінгі балаларға тиесілі. Қызылша мен сырқаттанушылықтың тіркелуі екпе алмағандар арасында жалғасуда. Жас құрылымында 14 жасқа дейінгі балалар басым. Қызылша вирустан туындайтын өте жұқпалы, ауыр түрде өтетін сырқат. Аталмыш аурумен сырқаттанған адамның орталық жүйке жүйесі зақымдалады. Қызылша әлем бойынша ерте жастағы балалардың өліміне әкеп соқтыратын негізгі себептің бірі болып қалуда, дейді мамандар.
Есть еще небольшой рост заболеваемости, то есть нет еще стабилизации. Аурудың әліде азда бөсуі байқалады, яғни әлі тұрақтандыру жоқ. Ресми директерге сәйкес, біздің елімізде мектептерде 29 мыңнан астам расталған жағдай тіркелген. Олардың ішінде 5 жасқа дейінгі балаларда басым. Бұл негізі вакцина арқылы алдын алуға болатын ауру. Бұл өте ауыр ауру түрі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша қызылшамен туылған баланың миы зақымдалып туылады. Жүке жүйесінің парадонт ауруы. Қызылшаның алдын алудың ең тиімді тәсілі вакцинация. Сондықтан медицина қызметкерлері барлық ата-аналарды өз баласының денсаулығына жауапкершілікпен қарауға. Қосымша жаппай иммундау кезінде қызылшаға қарсы екпе алу үшін тұрғылықты жері бойынша емханаға жүгінуге шақырады. Әсіресе 6 айдан 10 айға, 2 жастан 4 жасқа дейінгі. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының профилактикалық еку күнтізбесіне сәйкес 1 және 6 жас аралығындағы жоспарлы екпе алуға шақырады. Боланы жайғана вакцинациялау арқылы көп деген күрделі жасушалық асқынулардың алдын алуға болады. Бізде қызылшаны емдеуге тиімді бір дәрі жоқ. Тек симптоматикалық препараттар бар. Екпе алған жағдайда да вирусқа тап болса, ол дененің қорғанысының белгілі бір күшіне ие және бұл ауруды емдеу оңайырақ болады. Оның асқынуы болмайды. Қызылша бойынша қалыптасқан қолайсыз эпидемиологиялық жағдайға байланысты қазіргі уақытта облыста инфекцияның одан әрі таралуын болдырмауға мүмкіндік беретін қызылшаға қарсы қосымша иммундау жүргізіліп жатыр. Осының аясында 35 мыңнан астам бала екпе алды. Әрбір қосымша доза иммунитетті күшейтеді. Еркина Жұмашева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет қатерлі ісікке қарсы дәрі жасалды. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Биотехнолог Дос Сарбасов онкологиялық ауруларды емдеудің инновациялық әдісін тапты. Ғалым Техас университетінің Андерсон зертханасында жұмыс істеген. Бірнеше жылдан бері Назарбаев университетінің ұлттық зертханасын басқарады. Қазіргі таңда онкологияға қарсы жаңа препараттарды шығарумен айналысып жатыр, дейді министр. Қазақстанға қайту үшін қандай шарттар жасауымыз керек? Қайталасыз ба? Қайтуыңыз үшін біз не істей аламыз дегендей. Осы Дос Сарбасов деген біздің атақты ғалымымыз Техас университетінің Андерсон үлкен онкологиялық орталықта көп жылдар жұмыс істеген оқсы қайтты Қазақстанға. Үлкен рахметімізді, алғысымызды айтамыз. Алдын ала зерттеулердің нәтижесі бойынша препарат емдеуге қиын болатын қатерлі ісік түрлерімен ауыратын науқастардың өмір сүру деңгейін айтарлықтай арттырады. Оның айтуынша, отандық дәрінің әлемде баламасы жоқ. Мінекей, менің қолымда қазіргі таңда тұңғыш Қазақстанда шығарылған онкологиялық дәрі-дәрмек DVC деген. Қазіргі таңда 15 кісі емделіп атыр. Асты Алматының онкология және радиология институтында бірінші этап клиникалық этаптан өттік біз. Министрдің айтуынша, келесі жылдың ішінде бұл препаратты нарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Еркина Жұмашева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берсек. Сарыарқа командасы плей-офф аймағында өз орнын сақтап қалу үшін барлық күш-жігерін салуда. Күні кеше Ташкентте оғландарымыз чемпионат көшбасшыларының бірі болып табылатын жергілікті Хума клубымен кездесу өткізді. Жерлестеріміз жақсы ойын көрсеткенімен жеңіс қарсылас командасына бұйырды. Матч 2-0 есебімен аяқталды. Трибуналар мен желідегі көрермендер қос командадан қызықты ойын күтті. Дода барысында қарғандылықтарға плей-офф аймағында өз позицияларын нығайту үшін қосымша ұпайлар қажет болғанымен кездесудің алғашқы 20 минутында есеп санына ешқандай өзгеріс енгізілмеді. Арада біраз уақыт өткеннен кейін матчтың екінші кезеңі қыза түсті. Екі команда шабуылы арта түсіп, спортшылар меншік тактикалары бойынша ойын көрсетті. Қарқынды додада қателіктер жіберіліп, салдары ойыншылардың шығып қалуына әкелді. Осы жағдай әсер етті ме, басқасы ма, үшінші кезеңге дейін қатысушылар бірде-бір шайбаны қақпаға дөп тигізе алмады. Матчтың тағдыры соңғы кезеңде шешілді. Ойынның басталғанына 4 минут өткеннен кейін есеп санын Хума командасының капитаны Иван Фищенко ашты. Бірнеше минуттан кейін сарыққа тайм аут алып, қақпашыны алтыншы алаңға ауыстырды. Бұл қарсылас командаға кедергісін келтірмеді. Есеп саны тағы бір ұпаймен толығып 2-0 болды. Жеңіс Хума командасының еншісінде. В принципе, знали, что такая будет игра.
Біз үшін Ташкентте бақсынасу қиын. Бұл туралы біз ойыншылармен сөйлескен біз. Ойын атмосферасы және жанкүйерлердің қолдауы жоғары деңгейге жетті. Ұпай қосатын сәттер болғанымен, осы сол сәттілік хумалардың жағында болды. Соған қарамастан ойыншыларымыз тартысты дода көрсетті. Большую часть много не забили, вратарь у нас, ну, бесконечно благодарны ему за сегодня. Әрине, қарсылас команда мықтырақ болды. Сол себепті біздің қақпашыға алғысымды білдіргім келеді. 60 минуттық кездесуде соңғы минутына дейін бізді барынша қорғап қалды. Бүгінде сарыға турнир кестесінде 6-шы орынға 48 балмен жайғасқан. Кезекті матч өңірімізде болмақ. Қаңтар айының 26-шы жұлдызында жерлестеріміз елордалық Номад ойыншылармен кездеседі. Айта кетсек, аталмыш қарсылас команда осы маусымдағы чемпионат көшбасшыларының үштігіне кіреді. Ақбота Қаскенова, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де қандай да бір мәліметпен бөліскілеріңіз келсе, 42 06 49 номер бойынша хабарласуларыңызға болады. Амандықта жүздескенше.